Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін мен жөтелге қарсы осындай үй жағдайында дәрі жасайын деп жатырмын. Бізге бір алма, картошка және де бір дана пияз керек. Пияздың бір қабатын алып тастадым. Барлығын өте жақсылап жуып тазартып алдым. Енді қазір ровно 1 литр суды үстінен құйып, газға 20-25 минут шамасында қайнатамыз. 1 литр суымыз шамамен жарты литр болып азайған кезде дәріміз дайын болады. Отзывтары өте жақсы екен. Балалардың жөтелі антибиотиктен қайтпағаннан кейін мен де осыны жасап көрейін деп шештім. Сіздермен де бөлісіп жатырмын. Егер үйде балаларыңыз немесе өздеріңіз алдыда қыс келе жатыр, жөтел мазалайтын болса, сіздер де осыны жасап ішіп көріңіздер. Ешқандай зияны жоқ. Барлық адамдарға бола береді. Міне қайнағаннан кейін осы түп азайып қалды. Менде алма кішкене жарылып кетіпті және пияздың ортасынан шығып кетіпті. Еш нәрсе етпейтін шығар. Енді қазір осыны банкаға құйып, суығаннан кейін 1 күннің ішінде осыны беріп тастаймын. Ас қасықпен 5-6 разге дейін бере берсеңіздер болады. Еш нәрсе етпейді. Сіздер де егер жөтелден құтылғыларыңыз келсе, осыны жасап көріңіздер. Мен де сіздерге комментарийге жөтелдері қайтты ма бөлісетін боламын. Егер сіздер де осы жайында білетін болсаңыздар, жөтелдеріңіз осыдан қайтқан болса, жаза кетіңіздер.